Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Ақжол KZ. Бүгін біздер деген мата ойнайтын боламыз. Жоқ, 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 мата емес. Әрине, Майнкрафт. Иә, достар. Достар, бүгін біздер Майнкрафт ойнайтын боламыз. Иә, сіздер шок болып жатқан боларсыздар, иә. Майнкрафттан да бір видео шығарайын деп ойладым, достар. Енді бұрын негізі Майнкрафттан видео түсіріп жүрген болатынмын. Ол каналда енді басқа канал болатын. Қазір енді новый канал, достар. Кішкене ауырып қалып жатырмын, сонда кешіріңіздер, достар. Біздер қазір енді HiveMC дейтін керемет бір серверде бір кереметтей бір ойын ойнайын деп тұрмыз, достар. Бір керемет ойын екен, мынаны қарап жіберейін деген. Так, қандай ойын екен? Так, ой, жабысып қалдық, достар. Өте керемет ойын. Так, мына бүйтіп шетінен шетіне өту керек, достар, қараңыздар, міне. Көрдіңіздер ма, мінекей, достар, мынаумен кетіп қалайық бүйтіп. Так, мынаумен өте алмай жатыр, достар. Е, мам, мыналар қалай өтіп жатыр, достар, қараңыздаршы. Е, достар, қараңыздар, мынаны қадалып қала бер, міне. Мына шеттен өтіп көрейікші, міне, мына шеттен. Так, былай өте алмаймын. Так, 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 былай, былай жүру керек, достар. Так, так, осылай, осылай. Ема, достар, қадалып қала беремін, мынаны қараңыздар. Ема, мынау е, бас айналып кетеді, достар. Осындай нәрседен өтсеңіздер, өте керемет, достар, қараңыздар. Так, біздер деген мына шетке секіреміз ба, қалай? Так, мына турдан өте алмадым мен ақыры, достар. Ема, мынау вообще қиын, достар, сложный. Еще мен бірінші рет ойнап тұрмын мынадан. О, өттім, достар. Ема, негізі өттім ғой, достар, қараңыздар. Так, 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 былай асықпай өту керек бізге. Мына шеттен секірдім мен мана. Осы шеттен секірдім, по идее. А, ана суға секіру керек. Ема, достар, мына шетке секіріп жатыр бәрі. Так, осылай, осылай, осылай. Так, суға, суға, суға. О, есть, достар. Өттім. Так, келесі тур бар ма мында? А, мінекей, портал бар екен, достар, қараңыздар. Өте керемет ойын екен, достар. Смело лайк. Так, бізде қазір кішкене қату болып жатыр, кешіріңіздер. Бізде нубпыз, достар. Нуб, нуб, нуб. Нуб карта өтіп жатыр, достар. Е, мам, мынау мына адам не істеп тұр? Так. А, бізге секіру керек. Жоғары қарай кішкене талпыну. А, мына тесікке секіру керек, достар, қараңыздар. Көрдіңіздер ме, ана тесікте өту керек қалайда. Ой, ой, ой. Ну, типа скилл тест қой, достар. Өте керемет скилл тест. Ема, достар, қараңыздар. Скилл тест, достар. Е, мына тесіктен өттім, достар. Ема, достар, қараңыздар. Мынадан өту керек. Ема, суға түсу керек екен, достар. Е, жаман қиын мынау, достар, қараңыздаршы. Ема, мына түскен сияқты едім мен мана. Ой, достар, кішкене мына жақындағанда енді өте алмай қалды екен, жаман қиын, достар. Так, бізде мынау бес адам өтіп кетті ма, қалай болып кетті мынау? Так, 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 өтеміз, өтеміз, достар, смело. О, өттік, достар, қараңыздар. Ой, ема, достар. Бізде неше адам өтіп жатыр? Жалғыз мен сияқты өте алмай жатқан. Так, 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 өтеміз. Так, кішкене жақындағанда кішкене қату болып жатыр бізде. Так, жақындағанда қатып жатыр бізде. Так, мына жерден бүйтіп. Ой, достар. Қалай да өтеміз. Нуб деген енді өту қиын маған. Алғаш рет ойнап жатырмын, достар. Қараңыздар. Так. Так, так, так. Game over, яғни мен ұтылып қалдым. Келесі тур бар ма бізде? Или келесі новыйдан бастайтын боламыз, достар. Мынау енді алғаш рет ойнап жатқасын кішкене қиындау екен, достар. Так, кеттік, енді шығамыз ба? Қалай? Так, шығамын осылай. Так, келесі тур бізде, келесін таңдайтын боламыз. Так, мінекей, достар. Өте керемет, достар. Смело лайктарыңызды басыңыздар, достар. Енді Майнкрафттан видео шығарып қарайын деп жатырмын сіздерге. Енді бұрынғы каналым болып еді, креатив деген, оны тастап кеткен болатынмын, достар. Қазір бізде Oversale деген керемет бір команда ашқан болатынбыз. Оның ішінде Бикос, Рома, Бекш деген жігіттер бар. Өздеріңіз де білетін шығарсыздар, егер білмесеңіздер, жаңадан келген подписчиктер болса, білетін болар енді. Яғни Overstyle деген ашқан болатынбыз. Оның ішінде Рома, Бекш, Бикостик және де кім бар? Нелзи бар. Қалғандарын білмеймін, достар, танымайтын секілдімін. Так. Достар, осылай Майнкрафттан түсіретін боламыз. Так, бізде қазір басталады. Оған дейін әңгіме айтып тұрайық осы нубпен. Так, достар. Лайк басайық, лайк. Так, бізде деген қазір қандай тур екен? Еманы қиын сияқты, достар. Так, мына жерде паркур бар ма? Достар, егер де маған паркур карта жіберіңіздер, достар, егер де дайындап берсеңіздер, менде қазір енді көрермендерден паркур керек маған өтетін. Мен карта таба алмай жүрмін, сондықтан паркур карта керек, достар. Так, мына жерде уже басталып кетті ма, не? Ема, достар, қараңыздар. Е, мынадан уже смело өтесің ба, бірдеме ғой. Уже екі адам өтіп кетті. Так, мен біріншіден уже өтіп кеттім, мыналар да солай. Так, екінші тур қатып жатыр. Так, ойбой, достар, қараңыздар. А, мына шетке секіру керек екен. Так, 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 дым көріп тұрған жоқпын мен, достар. А, мына шетке, міне, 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 мына шетке бүйтіп секіру керек. Так, достар, біз өтетін боламыз. Так, мына жерден әлі өте алмайық, достар, қараңыздар. Ема, мына жерден бүйтіп секіріп өту керек бізге. Так, мына жерден, ой, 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 достар, міне, мына шеттен секіріп қараймыз. Біз әлі өте алмайық, достар, қараңыздаршы. Ема, мыналар вообще қиын ғой, достар, қараңыздар. Так, осылай секіріп көрейік. Ой, ой, застрял тут немножко. Так, былай, былай өте алмаймыз ба, достар? Ема, өттім бе? А, жоқ, жоқ, суға түсу керек обязательно, обязательно деймін ба? Так, ой, достар, ема, өтіп келе жатыр едім. Так, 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 біз деген мына жерден, ой, сәл сәл қалды. Так, мына жерден, ема, достар, вообще қиын екен мына ойын деген. Так, ой, сәл қалды, достар, көрдіңіздер ғой. Мынау типа скилл тест қой Майнкрафттағы. Так, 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 мен көзім көріп тұрған жоқ мына жерден, алыстан кішкене қиындау екен қарау. Так, ой, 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 достар, мен вообще өте алмай жатырмын мынадан. Так, game over дейді, достар. Осымен менің видеомды аяқтаймын. Сіздерге осы видео ұнады деген ойдамын. Майнкрафттан енді осы каналда алғаш рет түсіріп жатырмын, достар. Сондықтан смело лайктарыңызды басыңыздар, арнаға тіркеліңіздер. Алдағы уақытта, білмеймін, мытадан да бір видео шығып қалар, достар. Давайте, сіздермен болған Нуб деймін ба. Давайте, достар, аман болыңыздар.